Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар, студияда Алмат Хамид, сурдо аудармада Марат Жақсылық. Бүгін көретіндеміз. Кегендіктерге тарту, аудандық емханада оттегі станциясы ашылды. Жаңа заң мақұлданды. Енді автокөлік иелеріне жүргізуші куәлігін алып жүру міндеттелмей, көлікті тіркеу құжатынсыз да жүре алады. Харекет қайырымдық қорының сыйы, Талдықорғандық тағы бір мұқтаж отбасы үйлі болды. Облыстың 2020 жылғы бюджеті мәслихат сессиясында қайта қаралды. COVID-19 індетімен күресте белсенді дәрігерлер мен құқық қорғау қызметкерлеріне бөлінер қаржы анықталды. Осы күнге дейін індетпен күресіп, алайда тиісті еңбекақылары сәйкесінше төленбеген дәрігерлер үшін 750 миллионға жуық қаржы бөлінді. Тағы құқық қорғау қызметкерлеріне алдағы уақытта сыйақы төленетін болады. Індетпен күрестегі өлшеусіз еңбектер үшін республикалық бюджеттен 365,3 миллион теңге қарастырылған. Ұстаздар жалақысы да назардан тыс қалмапты. Бұл облыстық мәслихаттың кезектен тыс 63-ші сессиясында айтылған алғашқы кезектегі мәселелер. Онлайн басқосуда әлеуметтік қатынастар тізбесі анықталып, дербес 4 комиссия құрамы бекітілді. Мектепке дейін мекемелерінде кейбіреулері істеді, кейбіреулері істеген жоқ, әлгі 42,500-ін алып отырды. Соған қарамастан жас мемлекеттік қызметте жүргендер үшін балаларын балабақшада қараған, олардың да қазіргі кейінгі талапқа сай балабақшада мысалы 80 бала болса, күніне 80 бала кемейді. Кейбірде 50 келеді, кейбірде 20 келіп қалады. Сондықтан да бірнеше жылдан бері қарай осы әдісті қолданып жатыр. Жан басына ақша төлеп, соған байланысты да біраз ақша бөленді. Бір сөзбен айтқанда, оңды нәтижелердің өзгерістерге байланысты кезектен тыс сессия өткізуге тура келді. Босаңсуға әлі ерте, елімізде эпид жағдай күннен күнге күрделеніп келеді. Алматы облысында соңғы тәулікте COVID-19-дың 24 жағдай тіркелген, өсім 0,4%. Бұл туралы бүгін Жетісу медиа ақпараттық алаңында айтылды. Соңғы аптада індеттің ілмегіне Көксу, Еңбекшіқазақ, Жамбыл, Қаратал, Ұйғыр және Текелі қаласы тұрғындары іліккен. Ал жыл басынан 67 мектеп оқушысынан инфекция анықталған. Ахуалға байланысты қазір күні өңірде 4 санитарлық бекет қойылды. Ол Алакөл, Қаратал, Ұйғыр және Текелі қаласында. Біздің халықтың әлі де болса кішкене жауапкершілігі төмен болып тұр. Бұл нәрсені айта кетсек, жазғы маусым шілде болған жағдайды тез халық ұмытып кетті. Бәрібір той томалақ жасап жатыр. Мониторинг топ барған кезде әкімшілік жауапкершілікке тартады. Нұр Отан партиясының қатары жетісулық 5 белсендімен толықты. Елдегі басты саяси ұйым өкілдері тұңғыш президент күніне арналған салтанатты рәсімде жаңа партия мүшелерін қатарға қабылдап, арнайы куәліктерін табыстады. Айтулы шараға партия ардагерлері, бастауыш партия ұйымдарының төрағалары мен түрлі салада тұтқасын ұстап жүрген азаматтар арнайы шақыртылған. Қатысушылар мерекенің маңыздылығына тоқталып, еліміздің жеткен жетістіктерін баяндады. Ал жиын соңында Нұр Отанның белсенді мүшелерін марапаттады. Қатарында жастар да бар. Оларға ұйым тарапынан алғыс хат табысталды. Осы партияға деген бұл мейрам ерекше, екеселенеді, себебі тұңғыш президентіміз, елбасымыз біздің партиямыздың төрағасы болып табылады. Сондықтан бұл партия, бұл мереке бізде жыл сайын дәстүрлі өтеді. Жыл сайын осы уақытта ең беделді, ең белсенді деген сондай ынта білдірген партиялықтарды алғыс хаттарын беріп, сол жаңа партияға өтем деген жаңа партия мүшелерін осындай салтанатты түрде партия қатарына қабылдаймыз. Кегендіктерге тарту, аудандық емханада оттегі станциясы ашылды. Енді бұл жабдық арқылы бір уақытта 50 адам оттегімен демалатын болады. Оттегі станциясы өкпені жасанды желдету үшін оттегін шығарады. Мұндай медициналық жабдық жағдайы тым нашарлап кетпес үшін орташа ауырлықтағы COVID-19 белгісі бар пациенттерді қолдауға көмектеседі. Дегенмен бүгінде аудандық ауруханада вируспен немесе пневмониямен ауыратын науқас жоқ. Дәрігерлер эпидемиологиялық жағдайды бақылауда ұстап отыр. Станцияның салтанатты ашылуына аудан басшысы Талғат Байелдиев қатысып, станция тиімділігін айтты. Аудандық аурухана ұжымына 2 жаңа жедел жәрдем көлігінің кілтін табыстады. Коронавирустың болуы мүмкін, екінші толқынына дайындығымыз жақсы. Көптеген аппараттар келіп отыр. Бүгін өздеріңіз куә болып отырған
кислородтық станция өздеріңіз. Бұның өзіне 57 миллион теңге әкеп орнатылып отыр. Үлкен ауруханамыздың тарихында болмаған жағдай. Және бір уақытта бұл 50 науқасқа бірден оттегі бере алады. Және 5 кислородтық баллонды толтыруға шамасыз жететін үлкен құрылғы. Бұл енді қазіргі уақытта науқас жоқ бізде. Науқас түскен жағдайда барлығы дайын, 2 рентген аппарат, 2 флюорографиялық аппарат, және аурухана бойынша 11 өкпені жасанды желдендіру аппарат, яғни ИВЛ аппарат. Айтулы күн Шырғанақ ауылының халқы үшін маңызды болды. Іңкәрбек Жұмағұлов атындағы орта мектеп күрделі жөндеуден өтіп, қолданысқа берілді. Ғимарат 1976 жылы салынған. Ұзақ уақыт жөнделмей келді. Енді міне мүлдем жаңа, кісі танықсыз. Мемлекеттік ауыл ел бесігі бағдарламасы арқасында білім беру мекемесінде робототехника кабинеті ашылды. Материалдық техникалық базасы жаңарды. Ал физика кабинетінде түрлі тәжірибе жасауға болады. Сонымен қатар, мектеп жөнделген соң сыйымдылығы 640 оқушыға дейін артты. Жалпы білім беру мекемесін қайта жаңғыртуға 750 миллион теңге бөлінген. Мадина Несбек, Ерболат Антелов, Жетсу телеарнасы. Сарқан ауданында аялдама, жаяу жүргіншілер жолы жасалып, Арбат аллеясы салынды. Мұның бәрі жұмыспен қамтудың жол картасы аясында қолдау тапқан негізі 54 жоба бар. Дені әлеуметтік маңызы бар нысандар. Оны іске асыруға бюджеттен 2 миллиард 9 миллион теңге бөлінген. Бүгінде жұмыстың 93% аяқталды. Қалған нысандар алдағы мереке күндері қолданысқа беріледі, дейді жауаптылар. Сарханда бұрын соңды демалатын және серуендейтін Арбат жаяу жүргіншілер аллеясы болмаған. Бұл жер бірнеше жылдан бері бос жатқан еді. Биыл мемлекеттік бағдарлама аясында жаңа арбат салынып, аумақтың айналасы абаттандырылды. Ал аудан орталығында аялдамалар саны аз, бар жоғы алтау. Қоғамдық көлікпен қатынайтындар үшін орталықта тағы жаңа 10 аялдама орнатылды. Оған жергілікті қазынадан 25 миллион теңге бөлінген. Бұл қоғамдық көлік жүйесін жақсарту кезінде атқарылған жұмыс нәтижесі, дейді жауаптылар. Жалпы мердігер Хан Тенгри құрылыс серіктестігі, аясында жұмыссыз 6 тұрғын жұмыспен қамтылған. Пришел сюда на работу. Мен жұмыспен қамту орталығынан осында жұмыс істеуге келдім. Қазір мемлекеттік бағдарлама аясында аудан орталығына жаңа аялдамалар орнатып жатырмыз. Жұмысым жақсы, қиын емес. Тапқан табысым мен отбасымды асырап отырмын. Жалпы атаулы бағдарлама аясында ауданда тұрғылықты 250-ден аса азамат жұмыспен қамтылған. Оның 36% жастар. Мәселен, Сарқан ауданына кіреберіс Бөгенбай Батыр көшесіндегі жаяу жүргіншілер жолының құрылыс жұмыстарын жастар атқаруда. Бөгенбай Батыр көшесінің тротуарының ағымдағы жөндеу жұмыстарына 35 миллион теңге қаражат бөлінді. Жұмысқа 9 адам жұмыспен 9 адам қамтылды. Оның 5-і жұмыспен қамту орталығы арқылы жергілікті тұрғындардың арасынан алынған болатын. Бұның басты мердігері береке құрылыс және кі жауапкершілік серіктестігі. Жұмыстар осы ағымдағы жылдың қазан айында басталып, қараша айының соңына дейін аяқталу көзделген. Бүгін күнге бір шақырым тротуар салынды, бір жарым шақырым жарық жүйесі іске қосылды. Ауданда тұрғын үй коммуналды шаруашылық бөлімінің тарапынан 10 жоба іске асырылған. Аясында көпқабатты 9 тұрғын үйдің ауласы абаттандырылып, ауылдық елді мекендердің су жүйесін ағымдағы жөндеу жұмыстары жүргізілді. Сондай-ақ Жоңғар Алатау туристік ұлттық паркіне санитарлық тораптары сынды бірнеше жұмыстар атқарылған. Бүгінде бекіткен жобаның 8 аяқталды. Соңғы 2 нысанның аяқталуы қараша айының 30-ына жоспарланған. Қолданысқа беру желтоқсан айының 1-ші жұлдызынан бастап қолданысқа беріледі деген жоспарда бар. Елена Серікбайқызы, Жайық Құрманбаев, Жетісу телеарнасы, Сарқан ауданынан. Талдықорғандық тағы бір мұқтаж отбасы үйлі болды. Мұндай қуанышқа 4 баланы жалғыз басты ана Кенжетай Алшанбаева бөленді. Бұл Харекет қайырымдылық қорының сыйы. Республика бойынша берілген 342 баспана келді. Харекет қорының қолдауымен азаматтардың бірігінің арқасында жақсылықтың жаршысы болып келатыр осы қолды. Осы біздің кезекті үшіміз өзіңізге табысталады. Бұл отбасы 30 жылдан бері баспанасы жүрді. Жалғыз баста ана балаларының болашағын ойлап, қалаға қоныс аударыпты. 3 жылдан бері аядайғана 2 бөлмені жалдап тұрған. Мектепте еден жуушы болып істейді. Айтуынша айлығы шайлығына жетпейді. Қиындықта күн кешіп келген. Енді міне көптен күткен арманы орындалды. Еріктілер қордың сыйға тартқан үйіне апарып таныстырды. Бала шағасымен
тегіс риза. Енді барша қазақстандықтарға рахмет айтамыз. Енді арманымызға жеттік. Қалада жүргеннен қараған дегештілген жақсы екен. Қуаныштың жасы. Тілектеспін осы үйге. Разымын. Дәрлені мұқтай рахмет. Мұндай рахмет. Кішкентай ғана ниет үлкен қуанышқа жеткізді. Айнұр Құдайберген бұл отбасы балаларына қазақ тілі әдебиеті пәнінен сабақ береді. Олардың жай күйінен де хабары болғандықтан қор еріктілеріне хабар беріпті. Ондағысы жағдайларына қарайласып, үйлі болса екен деген ниет. Жетісу мемлекеттік университетінің қызметкерлері арқылы осы қаракет қайырымдылық қорына жол таптық. Осыны естігендегі мендегі ең бірінші ойыма келгені, көз алдыма елестегені Еламан деген жігіт болды. Осы жігітке бір септігін тигізсе, осы қордан көмек болса деген. Міне бүгін сол ақтүйенің қарны жарылып, бұл жаңалықты мен кеше естіп, шыны керек ұйықтай алмадым, қуандым. Қаракет қайырымдылық қорына мыңда бір рахмет. Себепші олған ұстазға анасы да баласы да алғысын айтты. Ризашылығын білдіріп, қызыға қарап, бөлмелерде аралап жүр. Жаңа баспана қала іргесіндегі Патхос шағын ауданында орналасқан. Ауласында моншасы, қора қопсы бәрі бар. Аздап құс өсіруге де қолайлы. Енді Алшанбаевтар отбасы алдағы күндері құжаттарын рәсімдеп, жеке меншік үйіне қоныс аударады. Қазір мынау 90 айында Қарекет қайырымдылық қорының үлкен жобасы іске қосылды. Бұл әрине халықтың жомарттығы, халықтың салып атқан салымшылардың көбеюіне байланысты қорда ақшаның көптігі көп болды. Сондықтан осы жылды жаңағы бір үлкен жуан нүктемен қою үшін Қарекет қайырымдылық қорының басшысы Гүлмира Мұханқызы осы айда 30 күнде 60 баспана берейік деп ниеттеніп, сол міне алғашқы баспаналары бүгін беріліп бастады. Қарекет қорының құрылғанына биыл 3 жыл. Ай соңында қорытынды кеш өткізіп, 400-ші баспана кілтін салтанатты шарада табыстамақ. Алмат Хамид, Нұржан Мұқанов, Жетісу арнасы. Енді елімізде көлік иелеріне жүргізуші куәлігін алып жүру міндеттелмейді. Сонымен қатар жүргізушілердің көлікті тіркеу туралы құжатында алып жүруіне жүрмеуіне рұқсат. Бірақ бұл заң шетелдік жүргізушілермен өзге де мемлекетте тіркелген автокөліктерге қатысты емес. Мұндай заң жобасын мәжіліс депутаттары бірінші оқылымда мақұлдады. Төраға Нұрлан Нығматулин жол қозғалысына қатысты жаңа құжатты барынша жедел қарауды тапсырды. Бүгін мәжілістің жалпы отырысында кейбір заңнамалық актілерге жол жүрісі мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заң жобасы қаралды. Құжатта шығарылған уақыты 10 жылдан асқан автобустарды мемлекеттік тіркеуге тыйым салу туралы да ереже ескерілген. Себебі автобустардың көбісі ескі. Онысының салдарынан апаттар жиілеп кетті дейді Қанат Мусин. Қазіргі эксплуатацияда жатып жүрген автобустарға қатысы жоқ. Бұл өзгеріс тек қана жаңадан бірінші рет Қазақстанға алып келген, бірінші рет тіркеуге қоятын автобустарға соған ғана қатысты болады. Өйткені себебі, расында сіз айтасыз ғой, көп автобустардың көбісі бізде ескі. Ескі болғаннан кейін көп авариялары болады, ДТП-ға ұшырайды, адамның денсаулықтарына залал келтіреді. Сондықтан сондай нелер болмау үшін осындай норма енгізіліп отыр. Жол сапасы сын көтермей тұр. Алматы облысында жыл басынан бері 3065-5 шақырым жолға тексеріс жүргізілген. Алынған сынама нәтижесі бойынша 600-ге жуық күре жол талапқа сай болмай шыққан. Бұл туралы Жетісу медиа ақпараттық алаңында жол активтерінің ұлттық сапа орталығы өкілдері хабарлады. Айтуларынша, бүгінге дейін жүргізілген рейд шаралардан соң тапсырыс берушілер мен мердігерлерге 5 хаттама толтырылған. Облыс аумағында жылжымалы зертхана арқылы 403 шақырым сараптамадан өтіпті.
Сонымен қатар, биыл елімізде нұрлы жол бағдарламасының 2020-2025 жылдарға арналған жаңа кезеңі басталды. Жоспар бойынша елімізде 9-8 мың шақырымға жететін автокөлік жолына жөндеу жұмыстары басталады. Бөлінген қаржыға Алматы облысынан 18 жоба енгізілді. Жасап жатқан жобаларда бұдан былай техникалық ақаулар азаяды. Мүлдем жоққа шығарамыз. Себебі ол жерде сол жобалаушылар бізде өзіміздің мекемеде сол проекттерді жасап, сол проекттерді дайындайтын жобалаушылар біздің мекемеге жұмысқа алынды. Сол кісілер осының бәрін сапасын анықтап, соны бақылап отырады. Осы жылдың 31-ші желтоқсанынан бастап елімізде тауарларға ілеспе жүк құжаттар енгізуге байланысты пилоттық жоба басталады. Аясында Еуразиялық экономикалық одақ елдерімен өзара сауда, экспорттық және импорттық операциялар жасалады ілеспе құжаттарды рәсімдеу арқылы. Бұл тауарлардың шекарадан өту процесін тездетеді, дейді Алматы облысы бойынша мемлекеттік кірістер департаментінің қызметкерлері. Бұл тауарға ілеспе құжат. Ол қаржы министрлігі мемлекеттік кірістер комитетінің электрондық шот фактуралар ақпараттық жүйесінде электрондық нысанда рәсімделеді. Ал оның тәртіпті рәсімдеу және сақтау жөніндегі нормалары салық кодексінің 176-ші бабында айқындалған. Жаңа жұмыс жүйесіне сәйкес оны Қазақстанның Еуразиялық экономикалық одақ елдері менен мемлекеттік шекарасын кесіп өткенге дейін рәсімдеу қажет. Бұл ең бастысы жаңағы көлеңкелі экономика айналымда кездесетін товарлардың түрі, жаңағы мен айтып өттім, оксиделетін товарлар дедім. Оксиделетін товарларға арақ шарап өнімдері кіреді, мұнай өнімдері кіреді, атап айтқанда бензин, дизельдік отындар және темекі өнімдері кіреді. Осы өнімдерді өндіргеннен бастап халыққа бөлшек сауданмен сататын жаңағы тиісті лицензиясы бар заңды тұлғалар мен жеке тұлғалар ілеспе құжаттарды рәсімдеуге енді 2 ай пилоттық жоба ары қарай міндетті болады. Тауарларға арналған ілеспе жүк құжаттарды енгізу тауарлардың бөлшек саудаға дейінгі барлық қозғалысын, яғни қоймадан тұтынушыға жеткізгенге дейінгі аралықты қадағалауға мүмкіндік бермек. Жаңа енгізілім заңсыз қолма-қол ақшаны қолма-қол ақшаға айналдыру көлемін азайтуға көмектесетін тауарларды қадағалаудың ұлттық жүйесін құру кезеңдерінің бірі болады. Бұл жобаның тиімділігі экономиканы цифрландыру. Бұл экономиканы цифрландыру дегеніміз көлеңкелі экономиканың деңгейін төмендету. Егер көлеңкелі экономиканың деңгейін төмендетсек, біздің экономикамызға салықтарды көп түседі, экономиканың жоғарылауына тікелей әсер етеді. Болашақта егер барлық осы құжаттарды цифрландыратын болсақ, біз салық органдары құжаттық тексеруге де шықпаймыз, өзіміздің базамызда барлығы осы құжаттарды көріп отырамыз, жазылған, сатылған товарларға, сатып алған товарларына тиісті мониторингті салық төлеушілердің қатысуынсыз іске асырамыз. Комитетте мұндай құжаттардың болуы автомобиль өткізу пункттерінде тауарға ілеспе құжаттарды сканерлеу қажеттілігін болдырмайды. Бұл Еуразиялық экономикалық одақ елдері мен мемлекеттік шекарадан өту процесін жеделдетеді. Пилоттық жоба 2021 жылғы 1 наурыздан бастап тауарларға арналған ілеспе жүк құжаттарды міндетті түрде енгізуге дейін біртіндеп көшу үшін жүзеге асырылады. Және салық төлеушілердің электрондық құжаттармен жұмыс істеуге бейімделуіне және өздерінің есепке алу жүйелерін сатып алушыларменен, жеткізушілерменен өзара іс-қимыл орнатуына арналған. Бұл жобаны іске асыруға дайындық барысында, яғни 2 ай бойы ешқандай әкімшілік жауапкершілік шаралары қолданылмайды. Роза Дүйсебаева, Мәди Байбосынов, Жетісу телеарнасы. Ыс өміріңе қауіп төндірмесін. Облыста биылғы жылы 8 адам улы газбен уланған. Бұл көрсеткіш 2019 жылмен салыстырғанда 3-ке кеміген. Осыған байланысты қалалық төтеншеліктер алдын алу шараларын өткізді. Мерекелік саяжайына барды. Халықтың әлеуметтік осал топтарының үйлерін аралады. Жылыту маусымы басталғаннан бері төтеншеліктерге тыным жоқ. Олар үшін осы кезеңде өлім жетімді болдырмау бір міндет. Өртке қарсы сала қызметкерлері үй-үйді, аула көшелерді күнделікті аралайды. Басты мақсат тұрғындарға қарапайым қауіпсіздік ережелерін түсіндіру. Мамандар көпбалалы отбасына барды. Ескерту, ұғындыру жұмыстарын жүргізді. 8 балам бар, 1 балам мүгедек. Төтенше жағдай
Немінесе бізге көмек көрсетіп жатыр. Келіп, рахмет о кісілерге. Үлкен рахмет алғыс айтамыз. Төтеншөліктер қайырымдылық жасаудан да қалыс қалмады. Тәуелсіздік күні қарсаңында әлеуметтік осал топ отбасыларына азық түліктерін арқалай барды. Өз қаражаттарына бір тонна көмірін де түсіріп берді. Игілікті іске облыс орталығының еріктілері де атсалысты. Олар үй аулаларын қардан тазартты. Иісті улы газдан қорғану мақсатында жақсы істер тізбегі атты акция жүргізілді. Аталған акцияның ең бастан бір міндеті ол қала аумағында орналасқан жағдай отбасыларды жаңа иісті газдан қорғау күннің күрт суына байланысты қала аумағында қала тұрғындарын 5 жылыту маусым кезінде сақтық шараларын естен шығармауын сұраймыз. Құтқарушылар аталған акция аясында игілікті істер атқарыла беретінін айтады. Әлеуметтік осал топтарға алдағы уақытта да қарайласпақ. Медет Жұмабай, Ғабит Қабдырахман, Жетісу телеарнасы. Бітімгершілерде дайындық. Іле ауданына қарасты Нұрғиса Тілендиев ауылы маңында бітімгершілікке дайындық орталығы Ливанға жіберілетін 5-ші топты мамандар дайындап жатыр. Кезекті жаттығуға бақ өкілдері куә болды. Пресс-тур барысында журналистерге инженерлік, лингвистикалық, тактикалық және медициналық дайындық кабинеттеріндегі теориялық зерттеулер курсы көрсетілді. Оқу бағдарламалары халықаралық стандарттарға сәйкес келеді. Сабақтардың теориялық бөлімі Біріккен ұлттар ұйымының жалпы ережелері мен құрылымын, Ивандағы бітімгершілік миссиясының ерекшеліктерін зерттеуді қамтиды. Айта кету керек, бітімгершілерді 3 ай ішінде бітімгершілік қызметте тәжірибесі бар қазақстандық бітімгершілер полкының нұсқаушылары Қазақстан Республикасының бітімгершілері Ливан елінде өте жоғары деңгейде көрсетті. Себебі әр үш ай сайын бізге тексерістер келеді. Біріккен ұлттар ұйымының тексерушілері, олардың бағалары бізге қойған бағалары өте жоғары. Ливан елінде бармай тұрып біз Қазақстан елінде Тілендиев атындағы полигонында 6 ай жаттығу өттік, шыңдалдық. Одан соң біз Ливан елінде миссияны атқаруға бардық. Ливан елінде бізге қойылған тапсырмалар базаны күзету, жауапты аймақта патрульдеу және блокпостқа түсу болды. Ливанға барып тәжірибе алғаннан кейін осында келіп Ливанға баратын жеке құрамды дайындау үстіндеміз. Пресс-турдың келесі кезеңінде бітімгершілік күштердің практикалық іс-қимылы көрсетілді. Мұнда олар өткізу пункттері мен бақылау бекеттерінде қызмет ету үшін жауынгерлік тапсырмаларды пысықтады. Жергілікті аумақ пен елді мекендерді патрульдеу, маңызды объектілерді қорғау, аумақ пен объектілерді минадан тазарту, жаппай тәртіпсіздіктерге қарсы тұру іс-қимылдарын жасады. Айта кету керек, бітімгершілер еш уақытта бірінші болып оқ атпауы тиіс. Қару тек қатаң бұйрық негізінде қолданылады. Сондықтан психологиялық тест кезінде болашақ бітімгершілерден олардың белгілі бір жағдайларда қалай әрекет ететіндігі сұралады. Дайындық үш кезеңнен тұрады. Оқудың бірнеше кезеңінде әскери қызметшілер психологиялық тестілеуден, медициналық тексеруден өтеді. Сонымен қатар дене шынықтыру жаттығуларына сынақтан өтеді. Бірақ мұның барлығымен басты критерий әрине сарбаздардың жеке тәртібі. Бітімгершілерді дайындау барлық карантиндік шараны сақтай отыра жүргізіледі. Ливандағы Біріккен ұлттар ұйымы миссиясының қолбасшылығы мен Инказбат батальоны қазақстандық бітімгершілік күштердің дайындығын жоғары бағалайды. 5-ші жинақталған бітімгершілік ротасында қызмет етіп жүрмін. Бұл ротаға өз жұмысымның арнайы іріктеу сынақтарын өтіп келдім. Біріккен ұлттар ұйымының бейбітшілікке қолдау көрсету миссиясының халықаралық міндеттерін орындау барысында Қазақстан Республикасының қарулы күштерінің беделін биік ұстап, абыройын асқақтатамын деп уәде беремін. Меруерт Қыдырбайқызы, Қазақстан Республикасы Қорғаныс министрлігіне қарасты Қапшағай гарнизоны баспасөз қызметінің көмегімен. Қапшағай десанттық шабуылдау бригадасында тұңғыш президент күніне орай мерекелік шара өтті. Бөлім командирі жеке құрамды мерекемен құттықтап, ұлт көшбасшысының елімізді дамытуы мен тәуелсіздікті нығайтуға қосқан ерен еңбегін баяндады. Мәдени шарада өнерпаздар өнер көрсетті, дәстүрлі және әскери патриоттық әндерден бөлек тұңғыш президент сүйіп тыңдайтын өлеңдер шырқалды. Кеш соңында ерен еңбегімен еленген әскери қызметкерлер алғыс хат және құрмет грамоталарымен марапатталды. Қадірменді көрермен, бүгінгі айтар ақпараттар легі осындай болды. Келер күні амандықта қауышайық.